Мен Дикий Данияр Дарабоз, Одинокий тигр, Найман Сатр. Сәл енді, жігіттер, сабыр ұстайық, иә, бір бірімізді балағаттамайық. Жаңағы енді аз-ақ уақыт қалды шынымен. Екеулеріңіз күтсеңдер, енді біріншіден сол шоу, шоу, иә, түсінеміз, бірақ енді Мапох жасы кіші болып сізді сыйлап жатыр да, енді бізден де үлкенсіз. Сол үшін менің ойымша, сәл күте тұрып, Мапох, көріп отырмын, сабыр ұстап отырсың, еркек. Е, боққарын, ертеңге дайындал сен дұрыстап. Давай, сен бір періп жағын сындыра саламын мен бұл. Менің ойымша, бұл бір ең қызықты бойлардың бірісі болады. Байсыз Оған неше 100% гарант беремін. Міне, нан ұстап айтамын. Ертең қан болады. Я поражаюсь терпению Мапоха. Молодец. Вот действительно, уважает, уважает старших парень, красавчик. Сабыр, адамның сабыр ғой бәрін жеңген. Аға, ағамыз ғой.